Еліміздің кейбір өңірлері бюджеттен бөлінген қаржыны игере алмай отыр. 91 инвестициялық жоба іске аспаған, яғни жоспардың 20% орындалмаған. Бұл туралы Сенаттың жалпы отырысында жоғары аудиторлық палата төрағасы Алихан Смайылов баяндады. Бюджеттің игерілмеуі негізінен су мен жабдықтау, су бұру және әлеуметтік инфрақұрылым жобаларында көрініс тауып отыр. Алихан Асқанұлы биылдан бастап Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорының ірі компанияларына да аудиторлық тексеріс жүргізілетінін мәлімдеді. Биыл тағы біз Самұрық Қазынаның ірі компанияларын тексеретін боламыз. Және мынау экспода ол квазимемлекеттік компания. Ол өзін нақтылды ма? Өз кезегінде оны да тексереміз. Қазір олардың табыстары ұлғайды, бірақ толығымен өз-өзін нақтылды деп